Экспоның басқарма төрағасы Алматы қаласының экс-әкімі Ахметжан есімі биылда тәуелсіздік күнінде күл шоқтарын қоюға келмеді. Алматыны 8 жыл басқар, бірақ бірде бір рет қасиетті мерекеде тағзым етпеуін себебін Ахметжан Смағұлұлы 15 желтоқсан туған күнінде қаладан кетіп қалуымен түсіндірген болатын. Алайда бұл жолы бүкіл елдің алдында міндетті түрде қалада боламын деп жігітше сөз берген еді. 16 желтоқсан күні 31 арна тілшілері елордаға ауысып кеткен есімі еліміздің бас қаласы Астанадан да іздеген еді. Ахметжан Смағұлұлы қазақ елі монументіне жанынан табылды ма? Күлбану Ғаниятқызы әңгімелейді. Алматыны басқарған тұста әкімдер рейтингінің алдын бермейтін, бірақ жеке пәтері болмаған Ахметжан Есімов 16 желтоқсан тәуелсіздік күні ескерткішке гүл шоқтарын қоюға бірде бір рет барған емес. Әкім болған 8 жылдың ішінде тәуелсіздікке тағзым етуге өзі келмей, орынбасарларын жұмсауының себебін ешкім білмейтінді. Былтыр осының себебін сұраған 31 арна тілшілеріне Ахметжан Смағұлұлы 15 желтоқсан туған күнім болғандықтан қалада болғым келмейді, сыртқа шығып кетем деп түсіндірген еді. 15-ші желтоқсанда қалада болғым келмейді. Қалада болғым келмейді. Сондықтан да сыртқа шығып кетемін. Басқа ешқандай әңгіме жоқ. Келесі жолы сол туған күнімде қалада болмасам да 16-ші желтоқсанда міндетті түрде қалада боламын. Яғни Ахметжан Есімов дүйім жұрттың алдында 16 желтоқсанда қайтсем де қалада болам деген уәде берген болатын. Екі әкімнің осы жауабынан кейін шулаған қазақ қоғамы лауазымды шенеуніктің бұл жауабын қызу талқыға салды. Туған күнімен тәуелсіздікті байланыстырған үшін сынады да, дегенмен айтқанын орындағанын күтті. 31 арна тілшілері де 16 желтоқсан күні жігітше уәдесінде тұрар деген үмітпен Ахметжан Смағұлұлын тәуелсіздіктің алтын бесігі саналатын Алматыдан іздеді. Мұнда Есімовтің ескі жолын таңдамаған жаңа кім Бауыржан Байбектің өзі бастаған шенділер мен желтоқсаншылар монументке гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Алайда қалың жұрттың ішінен экс-әкім экспоның су жаңа төрағасын таппадық. Мінбеде тұрып сөз беріп, бірақ уәдесін орындамаған лауазымды тұлғаның ұлы мерекеде төбе көрсетпеуіне алматылықтар Есімовтің екі сүйлеуі өзіне сын, тіпті бұл күнә емес, күнә деп кейеді. Бір жағы күнәлі, екінші жағының күнәсі бар. О дүниеге барады ғой да. Сондықтан осы екі жағынан да абай болу керек. Адамгершілік деген болу керек, жауапкершілік деген болу керек. Немқұрайды қарайды ғой, құрышыншы деген сияқты. Өзінде көкірек, жаңағы отан сүйгіштік болмаған соң құрсын деген сияқты. Ол кісі еш уақытта 30 именно осы неде келмейді. Тәуелсіздікте Алматыдағы монументке ешқашан келмеген, елмен тілдеспеген Есімовті елордадағы қазақ елінен ескерткіштердің алдынан іздедік. Алматыда әйелінің үйінде тұрған, ал Астанаға ауысқалы қайда қоныс аударғаны белгісіз Ахметжан Смағұлұлы қызметіне байланысты бас қалада тағзым етер деген үмітпен келген сәтін күттік. Алайда Астанадағы дәстүрлі орындарда уәде берген Есімов те елорданың өзге шенділері де төбе көрсетпеді. Қала 16 желтоқсан тәуелсіздік күні тамтыршатты. Гүлбану Ғаниятқызы, Манас Қайыртайұлы, Қуаныш Омаров, Информбюро, Астана.